Мен жан Заманбек ба сиз ба коюп жаткан сурак? Ээ. Кандай сурак эди сизди? Электрондор ядрого канчалык жакын болсо, соңчалык узак сакталат го, э? Жана да энергия кору аз болот, э? Салат агай. Сәлеметсиздерме? Агай, анда неге 4S 2-3Т-дан бурун турат? Эме? А, ул энергия, энергия шамаларын, шамаларына май D дегенде энергия көбүрөк те D-га карагандашы. S деңгээчесинен караганда D деңгээчинин энергиясы көбүрөк. Сонтан ул биринчи S толот, содан кийин барып. Бордундардын энергиясын бастырма агай. Агай. Кречковский эрежеси боюнча. Сон бен жотта болу керек кой, э? Формулалар. Жок, бәрін емес, до конца емес. Неге дейін? Бір 40-50 элементті спокойно жазылатын болсаңыздар, қалғандар керек емес, ұбытыға шы. Ана, натрий дегендер оңайлау ғой. Ана, құлайтын элементтер кішкене. Со, құлайтын элементтер білуіңізге, сіздер 11 элемент шы. Олайша, оның ережесі бір ғана электрон құлайды, тек қаладей ғана емес пе? Екі электрон құлайтында бір элемент бір ма? Қаладей ғана ғой. Аха, сол, сол. Қалғандары құламайды, жақсы ма? Басқа, бір ғана электрон. Құлап түсу ережесі немесе жаңа тағандың дешеді. Құлап түсу ережесі. Екі электрон бірақ құлайтын ана мырыш бар еді ғой. Жоқ, айтып отырмын. Мырыш емес, қаладей. Қаладей бар. Бір екі ма элемент бар. Оны кітаптан қарау керек оныншы. Жақсы ма? Екі элементтен. Құлап түсу ережесіне байланысты. Купрон бар, бір электрон құлайды. Сосын тағы не бар еді бізде? Сосын палладий бар, екі электрон құлайтын. Күміске. Күміс құлайды. 8 электрон. 11 электрон бар жалпы. 11 элемент бар жалпы құлайтын. Алтын бар. Сосын анау бірінші группада... Алтыншы группадағы бір сұрақты талдап кете салайын осы жерде. Сіздерге де бәлкім кішкентай пайда беріп қалар. Бізде салыстырмалы молекулалық масса тапқан кезде біз кристалл гидраттар беретін едік қой. Магний SO4 көбейтілген GH2O деп. Осы жерден біраз оқушылар қиналып жатыр екен әлі деді. Осының MR-ін немесе молекулалық массасын табайық. Ол деген не? Мына тұз дегеніміз, мына тұз деген бұл кристалл гидрат. Кристалл гидрат. Яғни бір тұздың, бір молекула тұздың ішінде 7 молекула су кіріп кеткен ішіне. Мына жерде бит көбейту деген нәрсе, ол көбейту емес, ол просто қосу отыр. Яғни бар екені мына тұздың ішінде 7 молекула су бар екенін білуіміз үшін ол просто солай тұр. Сонда бірінші айыр магнитикін табамыз. Қосылған айыр күкірт, қосылған 4. Қайдан 4? Мына жерде 4 атом не бар? Оттек бар екен. Енді мына жерде көбейтеміз, ол жерде қосы болады. Қосы 7 көбейтеміз, 2 көбейті 1 қосылған 16. Мына 7 деген сөз 7 H2O дейсін болса, яғни H2 H2O молекуласы, су молекуласынан 7 молекула деген сөз, жарай ма? 7 молекула. 2 4 5 6 7. Яғни 18-ден 7 деген сөз ғой, сонда 7-ге көбейту. 8 көбейту 7. Мына жерде көбейту бар, а? Сонда мына екеуін қоссаңдар 18 болады, 18-ді 7-ге көбейтесіздер. Бұл кезде 126 болады. Енді мына жерде не болады? Магний 24 қосылған күкіртіміз 32 қосылған оттек 4 көбейтілген 16 қосылған 126. Мынаның 64 болады. Мыналар бәрін қоссаңыздар, в общем 246 шығады ғой жалпы. Ағай? Ау. Ағай, сонда бұл құлдырма. Сәлемек, естілмейді. Жалпы осы. Басқа қандай сұрақтарыңыз бар ма? Тестті бастамай тұрып. Заманбек естілген жоқ, ренжіме. Ана, группадағы жіберген сұрақтарды көре алдыңыз ба? Қай не еді сізде? Марафон 2. Марафон 2 ма? Марафон 2 ма? Олим істім. Қай группа айтты жаңа айтты? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма?
Азамат калгалай. Жаксы. Элеп. Сабактарың калай болуп отур? Сабактарым мыкты болуп отур. Мыкты болуп отурмы? Болсо болот. Ау, Заманбек айта кой. Кристалла дейт, кышкылдык кызга жатат, а? Жок, кышкылдык кызга жатпайт бул. Орта тыз. Орта тыздын курамында 7 молекула суу бар деген сөз бул. Ай, ай. Түшүндүңбү? Ай, ай. Башка кимде кандай сурак бар тагы? Агай, анау шие козган, козбаган кий деген бар кой. Ага. Атындардын. Угу. Сол кездеги анау козбаган кий деген кадамы валенттик билдирет. Ага. Мисал алайык. Мен сурак койдум го. Мисал көмүртек 6 электронбу бизде. 1 эс 2, 2 эс 2, 2 п 2. Буларды уяшыкка салатын болсак. Мына жерде 2 электрон бар. Мына жерде 2 электрон бар. Мына жерде жалкы электрон бар, э? Мына жалкы электрон мына. Мына жалкы электрон. Мына жалкы электрон. Is it trap? Жалкы электрон. Булардын 22. Бул жалкы электрон булардын несин береди? Булардын валенттилигин береди. Сонда көмүртек негизги валенттилиги 2 валент экен. Эми көмүртек 4 валентте да боло алат го. Козган кезде болот. Кай кезде козат десеңиздер, сырттан бир электрон берет, энергия берет. Энергия берген кезде мына жердеги электрон, жаз салайык мына. Мына жерде 2 электрон болот. Мына жердеги 1 2 электрон бар го мына жерде турган. Бирөө болуп калады. Я, 2 эс 2 деги электрон, 1 электрон, 1 турат да, 1 электрон не истейт? Мынага барып козады. Козган кезде жалкы электрондордун саны неше болот? 4 болот. 4 болот. Сондуктан осы козган кезде гана анын валенттилиги 4 валентти болот. Сол кезде СО немесе жаңа органикалык кошулсалар осы кезде гана түзүлөт. Агай, мисалы хлорда да дал осындай ма? Козалады ул. 2 болот го. Я, хлорда бизде канча электрон? 1 эс 2, 2 эс 2, 2 2 по 6, 3 эс 2, 3 по 6 го. 3 по 6. 5 агай. Хлор 17. Энди сиздерден мына жерден сизден сурап, хлор максималдык анын валенттилиги канча? 7 го. Ал 7. 7 болгондуктан мына жерде 3Т турат да бизде. 3Т мына жерде пустой турат. Жаксымы? Сол 3Т-га ары карай ашык онуку. 4С бар, 3Т бар, полный ашык сол жакка карай. Мына сыртындагы электрондор бар го. Максималдык түрдө ул 1 неге анандай? Бир бир уяшыкка келе алат да. Сондуктан ул 7 валентти болот сол кезде. Түшүндүңүзбү? Мыналар бәрі караңыздар. Мына бизде 2 электрон, мына жерде 1, 1, 1, 2, 2. Осылай тур го бизде азыр. Э. Хлор козбаган кезде бул. Хлор 17, э. Эгер хлорду коз осы электронду козуратын болсок сырттан бир энергия берип, сол кезде хлор полный козалат ол. Мына жерде 1 электрон калат, мына жерде 1 электрон калат, 1 электрон, 1 электрон. Неше болду бизде? 4 эми? Бизге D электрон ашык тур, сонда D-га дейин өтүп кетет го. 1 2 3 4 1 2 3. Мына 1 2 3 4. Мына 4 эс бар, өтүп кетип 4 эс. D-га алып барасыңбы жарайт. 4 эс бар, 1 электрон болот. Сосын бизде 3Т бар, э? 1 2 4. Сол кезде мына 1 электрон 7 болду ма? 1 валентте 2 3 4 5 6 7. Түшүндүңөр ме? Жетти. Сол кезде ул максималдык 7ге дейин бара алат. Ул 5 боло алат, 3 боло алат. Одан кийин канча болот эле да? 1 боло алат 1 валентти козбаган кезде. Солай-солай болот. 2 боло алат. Ага. 2 боло алмайды. Боло алмай ма? Боло алмайды 2.
Bir elektron kozgan kезде ода 3 электрон болуп кетет же. Мына жерден бир электрон козатын болса, булай карай, ол жалкы электрондор 3 болуп калат ошол кезде. Мынадан козатын болса, ода 5 болот, 5 валенттүү болот. Жалкы электрон 5. Ал мынадан козган кезде уже 6 валенттүү болот. Агай. Ау. Реакциянын валенттүүлүгү кандай? Калай? Ода да козган сыяктуу ма? Жекке реакциянын валенттүүлүгү ода да козган сыяктуу ма? H2O2 ма? Бул жерде бир валентти, бир валентти болот бул жерде. Энди бул мындай адистер молекулалык орбиталга адис деген бул. Валенттик байланыш адис деген адистер бар, бул университетте окутат. Сол кезде сол аркылуу түшүндүрөт бул нерсечи. Бастырма алып койгон. Эгер не болот болсо, молекулалык орбитал жана молекулалык валенттик байланыш адис деген бар. Сол эки адисти көрсөң болот. Интернеттен издепчи, бул мектептин программасында бермейт бул нерсечи. Энди берип калмаса? Береди ау эндиги жылдар. Кандай нелериңиз бар так башка? Агай калий H деген бар гой, калий гидриди. Калий гидриди, ага. Я сол жерде сутек плюс бир несин аткарам ба? Неге энди сурап койсош энди, ага. Себеби мына сутектин электр терислиги териси жогору. Калийге караганда. Сонда гидриттер мен кальций гидриди болсун, гидриттер мен минус 1 көрсөтөт, калгандары мен плюс 1 көрсөтөт го. Ага, аны аммиак ташы плюс 3 болот ма? Плюс 3 болмойт. Плюс 3 болот, аны минус 3 болот, ага. Я, шундай болот. Эмне десек, себеби мынанын электр терислиги 3 деп эмес, мынаныкы 2 деп 1. Мынаныкы жогору. Кай элементтин электр терислиги жогору, сол элемент өзүнө электронду тартып алат. Сол минус деп белгиленет. Я сол кезде минус деп белгиленет, а миндеттүү түрдө бул. Май? Ау. Гидриттерде ким гидриттерде чын сутектин тотоо даражасы кандай болот? Минус 1. Мен. Ау. Ай, бирок. Естилмей тур. Гидриттердин баарлыгында минус 1 боло ма? Баарлыгында минус 1 болот. Себеби валенттилиги бир го. Кальций гидридин ал биринчи жана экинчи топ менен реакцияга түшөт. Жакын сутек жарай ма? Минус 1 болот мына. Плюс 1. Валенттилигине карайсың го баары. Баары разница жок, бир валенттүү бул. Сутек эч качан эки валенттүү боло албайт эми. Билмейм. Бирок сутектин сыр менен аракеттеш фазасын түзөт го, ал да аракеттеш болот. Мына ма? Пасы. Ол да аракеттеш болуп саган. А, металл затта. Я, бейметал. Ай, баста беликсиз. Агай. Ау. Саламатсыз ба? Агай, биз кахутту кашан ойнаймыз? Сол мен үлгүрөм ажатым. Осы эртең ар күнү ойноп калабыз алабыз, жакшы? Агай, сабакта беликсиз. Ага. Я, баста берик. Бастай гон, да? Гамма-гендер реакциянын жылдамдыгына математикалык өрнөгү десе, бизде В деген жооп болот. Дегенде гомогенди жана гетерогенди дегенибиз эмне? Гомогенди дегенибиз ол мисалы бир ыдыстын ичинде газ болатын болсо, мындай газ түрдө газ молекулалары мына жерде көп газ молекуласы тур. Ал эгер катты зат болатын болсо, катты зат болатын болсо, мына көмүр деп алатын болсок, газды жагатын болсаңыз, ол калай реакцияга түшөт? Улдам. Мына шети менен реакцияга түшө ма? Шети менен эмесе бирден бүткүл көлөмдө реакцияга түшө ма? Бүткүл көлөмдө. Бүткүл көлөмдө. Бүткүл көлөмдө. Шетинен баштап. Я, шетинен баштай. Сонда гетерогенди реакциянын жылдамдыгы болотун болсо, беттик мына ауданына сайкес келет. Ауданы керек болгон, беттик ауданы. S болот ага. Т болот. Мына жерде дельта N. Сол жерде. Ой. А, аудан. Гетерогенди болот. Ал газдар болатын болсо, гомогенди болатын болсо, ол мына жерде көлөм болот мына жерде миндеттүү. Реакция жүргөндө бүткүл көлөмдө реакция жүрөт да. Сен газды алдың, мына жер мен мына тек гана мына бети менен жүрөм деген нерсе жок го, полный газ көлөмдө реакция жүргөндүктөн онун жылдамдыгынын формасы мына жерде көлөм болот. Ал катты заттар болатын болсо, ал тек гана беттик ауданы. Беттик ауданы канча көп болот? Мисалы көмүрдү бир үлкен кылып салып койсом, ол жерде не болот?
ol yerde jañağa janıp bitpey qalu mümkin. Al eger on bölüp bölüp jansan, ol tezdek janat. Misal ağaç jaqqan arasını aşıp jağamız go bitip, e? Ağaç jaqqan. Awdan kerek bo sonda. Ağaç jaqqan kezi aşamız go. Al bitip koysañız, ağaşın tek qana mına jandar janat. Al aşatın bolsañız, qay jerge awğa kiret, o jerden bäri jana berip jö. Bütkül neydi, ne? Awğanın qanchalıq köp bolat? Соңчақты сізде отыныңыз жылдамырақ жанады деген сөз. Ал амагенді жүйелерде тек қана көлемдер ексе жүреді. Түсікті? И, уақыт та бар ма? Ау. Уақыт бар енді. Мына уақыт та бар ма? Уақыт. Мына дельта. Уақыттың өзгерісі. Ағай, дельта ен деген не? Дельта ен деген бұл зат мөлшері. Ню деп аласың. Ен немесе ню. А, ню ма? Zat mı çıktı? Haydi ağırttı. Bu reaksi yarım şuradan da kal. Hayır mı? Az zaman bir kesilmiyordu. Sen bugün bir şey yapıyorsun. Çektim şey oldu. Aha. Çektim bu tağırıp. Ya. Kelesi. Ağay. Yetaldar. Au. Ağay. Geçeri geldi. Bu anda. Ağay. Karanızdır. Bizde. New. Болады. Гомогенді болған кезде дельта n сосын v көбейтілген дельта t болды ғой. Иә, иә. Гетероген, гетерогенді болатын болса, дельта n мына жерге s болады, көбейтілген дельта t болады. Мына s дегеніміз беттік ауданы, жанатын аймағы ғой. Қатты заттың беттік ауданы. Ал мына бұл көлем бұл. Аймашылығы мен газ бен газ, суық пен суық реакция, мысалы, екі суықты қосатын болсаң, бетімен тұрмайды ғой ол. Ол бүткіл көлемі. Бұл жерде де көлем бола ма? Бүткіл көлемге кіріп кетеді ол. Ал егер сізде жаңағы гетерогенді болатын болса, ол бетінде жүреді тек қана. Реакция жүрген кезде, мысалы, жылдамдық. Мына жерде жанады ғой жанған кезде, мысалы, көмірің жанған кезде лап етіп бәрі жанып кетпейді ғой. Ол тек қана мына бетінде қай жерінде ауданы бар жанатын, ауа қай жерге келеді, сол жерде ақ ол жана алады. Реакция сол жерде ақ жүре алады былайша. Сол кезде оның жылдамдығы сол. Мына гетерогенді тек агрегаттық күйі қатты заттарға, иә? Қатты заттарға, аха, қатты заттарға болады. Қатты болғанда, қатты мен сұйық. Жоқ, жалпы иә, қатты мен сұйық. Гетеро деген әртүрлі. Мысалы, сұйықта гетерогендіге жата ма? Жо суық пен қатты болса гетерогенді болады. Суық пен суық болса гомогенді болады. Бір тек тәртіпті деген жақсы да? Я, мысалы. А, болды. Енді мен үйленген кезде мен қызға үйленем ғой. Үйлендім ғой. Гетерогенді деген сол. Енді гомогенді айтпай қояйын да. Екі жыл. Не ғой? Енді биологияда гетерогенді Aha, ол жаңағы гомогенді деген ол жаңағы әртүрлі біртекті және әртекті деген қоспа бар еді ғой. Иә. Сол именно сол біртекті қоспа деген бірдей жүйеге ауысып кетеді. Ол гомогенді жүйе болады. Ал гетерогенді жүйе сол әртекті жүйе. Әртекті қоспа деген сияқты. Түсіндіңіздер ме? Иә, иә. Аха, бұл тағы келеміз бұған. Реакция жақындап қалдық. Алғашқы группалармен жақындап қалдық бұған. Бейметалдық қасиет басым элемент. Қайсында бейметалдық? Фтор болады, бейметалдық ең жоғары бізде фтор. Қатты суық заттарды өз бетінде газ, бу, еріген заттарды сіңген. Адсорбент деді. Ай, адсорбат деген не? Адсорбат деген ол басқа нәрсе. Сіңіреді, қазір сіңіреді. Адсорбент деген сіңіріп алады да, мысалы қалай айтсам тағы. Суық заттардың өз бетінде газ болу. Коллоидтың кеме деген бар. Мектептердің программасына бере ма, мен әлі көрмедім ол нәрсені. Бәлкім беретін шығар. Ай, көміртектің несі бар бұл. Бар ма? Көміртектің несін ашып көрсеңіздер, бар болшы. Ағай, ағай, ағай. Ау. Мына әрбір өнеде тоқталып кетесің деп, тоқталып кетесіз, өріштікке атырбатқа катализатор. Катализатордың қызметі реакцияны жылдамдатады, бірақ өзі реакцияға түспейді. Мысалы, аммиакты жаққан кезде, мына адсорбат деген мен ұмытып тұрмын бұл нәрсеніше. Мына аммиакты жағасын деген сіңіп жағасын жаққан кезде бізде не түсініш еді? NO плюс H2 ғой. NO плюс H2. Мына бізде катализдік реакция болып табылады. Жарай ма, катализатор міндетті мына жерге қосылады.
Немесе бизде аны оттек деген тақырыпты өттік қой. Маргенс O2-ні. Маргенс O2 деген катализатордың қызметін атқарып жатыр. Калихлорат екен, кешіресіздер. Калихлор O 3-те. Қыздырады, сол кезде Маргенс O2 деген катализатор қой, сол кезде калихлор плюс O2 түседі. Мына катализатор реактивтенде алмай ма? Реакцияны жылдамдатады, бірақ өз реакцияға қатыспайды. Дистиллят деген не? Дистиллят, дистиллят дегеніміз, мысалы, жаңбырдың суы дистиллят болып табылады. Жаңбырдың суын, мысалы, су буланады, қайтан бастап су күйіне келетін болса, сол дистиллят деген сол нәрсе. Яғни дистиллятқан су деген бар, суды буландырады, қайтан су буланған су қайтан су болып қайтан. Агрегат суға айналады да, қайтан ол неге айналады? Қайтан суға айналады. Соны суға айналады. Су дейді. Жақсы ма? Тазаланған ба? Ағай, аммиакқа қандай өршіткі қатысады? Аммиакқа қандай өршіткі қатысады? Оны біл, есімнен шығып тұр бұл нәрсе. Кітаптан қарайсың ғой бұл нәрсе. Баймұрат Анарбекович. Ау. Мынау қазір Zoom программада қай марафон болып отыр? Общий ма? Общий болып отыр. Бұл жерде не болып отыр? Не деуші еді? Тест алдап жатыр бұл жерде. Жақсы ма? Мен просто 6-шы марафон едім, мынау қазір бастап отырмыз ғой, біз 6-шы марафон. Сонда кейбір нелер түсініксіз болады. А, бұл сізге түсініксіз болады бұл жерде. Бәрі біріншілерге бәрі түсініксіз болады. Бес, бұл жерде общий группа, бұл жерде анау тақырып түсінбеген тақырыптар талдаймыз. А, плюс онда сізге кейін жеке сұрайын ба түсінбегендеріңді? Болады, аха. Уақыт алмай. Аха. Сосын да ингибитор. Ингибитор деген тежегіштер олар. Реакцияны мысалы, қараңыз, далада не болып жатыр да? Темір жатыр. Темірді таттанбау үшін не істейсіз? Мырышпен қатайды. Сыртын лакпен бояймыз. Лакпен бояйыз, краскімен бояйыз. Сол таттануды не істеп жатыр? Таттануды тежеп жатыр. Сол нәрсені айтады. Ингибитор деген сол нәрсе. Яғни реакцияның жылдамдығын тежейді. Түсініп пе? Мен асорбат дегенді бір қарай салып көрген. Мен көрдім асорбатты, көріп отырмын. Екен. Сіңірле, беттерінде абсорбция жүретін заттар абсорбент дейді, ал сіңірлетін заттар абсорбат дейді. WhatsApp-қа түсіріп жіберсеңіз. Екеу қарап. Ладно. Ау. Келесі онда. Кетті. Темірдің маңызды өнеркәсіптік кендері. Өткен айтқан екен бұл нәрсені. Темір сұлпаты. Теміртас магниттік теміртас. Теміртас магниттік теміртас пирит деген. Жеке-жеке формулаларын жаттап алыңдар, жақсы ма? Крахмалдан алынатын дисахарид. Крахмалдан не аламыз? Глюкоза деген жоқ, фруктоза жоқ. А дисахарид деп тұр ма? Мальтоза. Мальтоза аламыз. Крахмалда не істейміз? Гидролиз дейміз, да? Гидролиз деп, не аламыз ғой, глюкоза. Ал мальтозаны қалай аламыз? Ағай, ана креспа бір әдіс бар еді ондай. Қайда сөйлетеді? Буландырамыз ба? Жоқ. Ол мальтоза алу реакциясы болып табылады, жарай ма? Мальтозаны қалай аламыз? Бұл енді не деген? Полисахаридтердің тақырып. Полисахаридтер. Енді бұл тақырыпқа әлі органикаға бұл тақырыпқа қатты кірмей ақ қояйық. Реакция теңдеуін жазып, қарға шықтай қойын. Мына мальтоза. Мальтоза. Яғни крахмалдан формуласын айтсаңшы. Сахарозамен бірдей ғой. Сахарозан просто құрылдық формасы әртүрлі. С 12. 12 H 22 O 11. Жақсы, сахароза мен мальтозаның формуласы бірдей. Просто оның құрылымдық формулалары әртүрлі. Келесі, нәруыздардың реттегіштік серпілділік қызметі. Бірінші алмасу. Алмасу жасушаның құрылыс материалы. Аха, сосын? Жасушаның құрылыс материалдары. Жасуша деген не сұқ енді биологиядан, не? Бірінші. Ама тұрмайын ба? Ау? Менде жасуша бар шығады? Бар, бар. Аха. Нәрізден тұрған деген сөйін бәрі. Бізде Д деген жауап тұрсы екен, не? Ауа ойынша тығыздығы 1.97 граммға тең циклол. А болады, ағай. А болады. Аха. Енді мындай формула. Д тең эмер 1 бөлінген эмер 2 деген формула бар. Біз эмер 1-ді табу керек бізге.
Emir 1'de tabu üçün D'ni köbeytemiz Emir 2'ge. Sonda 1'de 93'ti köbeytemiz ne avağa? Avanın Emir'i 29. Ava. Avanın Emir'i jatta balınıza. 29. Kaçı bu? 56 деп ала берем. 55 деп. 56. Жуктаган кезде 56. Немесе жуктамай да 56. Ау. Иги аванын массасына көбөйтөбүз. Энди биз мына дыны таптык. Бизден сурап турго, ава боюнча тыгыздыгы деп тур. Жасыма сондан ол тыгыздыгы бар экен, ава боюнча болсо мына эмер мына жер ава болот. Эгер мына жерге сутек десе сутек болот. Азот десе азот аласыз. Гелий десе гелий де аласыз. Неон десе неон да аласыз. Оттек десе О2 аласыз деген сияқты. Олардың тығыздығы тұрақты ма? Жоқ, әр ауа бойынша тығыздығы. Тек бойынша тығыздығы мынандай деп мәнін бер. Формула арқылы табасың сол нәрсені. Сөз ғой. Мына жерде қай бар ен? 56. Енді мынаны қала, мына жалпы мына ненің формуласы десеңдер, бұл циклоалканның формуласы. Мына көміртектің салыстырмалы алтынмасы 12, 12 n қосылған. Сутектігі 1, 1-ді 2-ге көбейтсең 2 n болады, тең 56. N-дерді қоссаң 14 n тең 56. N-ді табу үшін 56-ны бөлесің 14-ке. 4. N тең 4. Мына n-нің орнына 4 қоя саласыздар. 4 h 8 екен. h 8. А деген жауап дұрыс болады екен бізде. Сұрай. Ау. Сонда циклоалка мен алкендердің формулалары бірдей бола ма? Бірақ құрылымдық формулалары біреу тұйық тізбекті, біреу ашық тізбекті. Қос байланыс бар, біреуінде қос байланыс жоқ деген сияқты. Бірақ формулалары бірдей. Класс аралық изомер болады. Енді мына зат беріліпті бізге. Осы жерде екіншілік көміртек атомы дейді. Біреу. Иә, сіздер біліп тұрсыздар, мен де біліп тұрмын. SH3. Ағай, осыларын бәрін салып үйретесіз ғой, ә? Бәрін үйретем әлі. Бастағандар болса, бәрін үйренеміз. Бәрін. Осы қосаудан қиналам. Біріншілік дейді, екіншілік дейтін болса, біріншілікте бастап кетейік. Біріншілік. Біріншілік болса, шетіндегілер біріншілік болады. Яғни, бір көмірді... Бір ағай е болады, ә? Бір көміртекпен ақ байланысу керекті ол жерде. Мына біріншілік. Енді екіншілік десе, мына екіншілік бізде. Неге десеңдер, ол екі көміртекке мына мен байланысып тұр, және мына көміртекпен байланысып тұр. Мына бізде нешіншілік болады? Үшіншілік. Неге десеңдер, ол мына көміртекпен байланысып тұр. Мына көміртекпен байланысып тұр, және... Ағай, төртіншілік қой. Үшіншілік. Төртіншілік болса, төрт жағында көміртек болу керек. Жақсы ма? Сол кезде мына көміртек төртіншілік көміртек атом болса. Онда екіншіліктен... Екі атом бар. Е? Бір. Жалғыз біреу ақ екен сонда. Келесі. Енді мына өткенді талдаған екен. Метан бізде қосылады да хлор екен. Не болады бізде H2O-ның қатысында. SH3 ауа дегенде. SH3. Плюс H хлор ауа дегенде. Одан кейін екінші сатысында SH3 хлорға қосасыз тағы да хлор екіні. H2O-дың қатысында. SH2 хлор екіні. Плюс H хлор. Енді бізде ол алынып тұр мына жерде, е? X сатымыз. Дұрыс қой. Оған тағы қосамыз. Бүгін SH2 хлор 2 плюс хлор 2 H2O-дың қатысында. SH хлор 3 плюс H хлор. Ол бізде сонда мына бізде дихлор этан екен, метан екен. Мына бізде дихлор метан екен. Сонда бізде қай жауап? Оны жауап. С2 хлор 2. Мына тұрғы Д деген жауап болады. Ағай, H деген не? H деген хлорофилл, ню деген жарық. А, болды. Өсімдікті жасыл түс береді ғой. Осы H деген хлорофилл бұл. Ню дегеніміз ол жарық. Өсімдіктер зиянкестермен күресуде купрум С4 көбейтілген 5H2 ерітіндісімен өңдейді дейді.
Мыс эки сульфатын проценттик. Ага. 10 килограмм эртиндисин дайындауга кажет анын массасы деген. Эмне караңыздар? Жаңа азамат сиз сурага келдиңиз. Нома? Ага, осында эсептеп сураттыңыз го, кристаллогидрат деген такырып бул. Биринчи не истейбиз? 10 килограммды 10 килограммды көбөйтүп алабыз. Көбөйтөбүз 40%га, бөлөбүз 100%ге. Масса эмне табабыз? Масса эртинди. Купрум SO4-тү массасын табабыз, жарай эми? 4-түн ичиндеги. 4 килограмм го, э? 4 килограмм бизде купрум SO4 бар экен. Эртиндинин ичинде. Тиңге курасаңыз да. Көбөйтөбүз. 5H2O. Сосын бизде эмне бар эле? Ыдыратабыз купрум SO4. Мына бизде 4 килограмм экен. 160 X килограмм. Массалык үлөсүн табабыз го сонда, э? 150. Массалык эмес, массасын табабыз. Мына 160 кошулган 90. 250. 90 деген кайдан чыкты десе, мынадан чыкты. 3 көбөйтүлгөн 18. Дурус па? Я, дурус. Сонда X табасыз энди. X тең канча? 625 болот. 250 го мына, э, вообще. 250 көбөйтөбүз 160. Мына мен 160. Кыскарат 100. 100-дү 16 билесиң го, э? 6.25 экен. Я, я. 6.25 килограмм экен. А деген жооп турса экен сонда бизде. Бул кристаллогидрат деген такырып, бизде 8-ин сабакта өтөмүз бе, 9 беде? 8-де өтөм катылышсың. Келесе. Мына жүйөдө химиялык тепе-тең оңго карай ыгысады дейт. Не сесек? Кысымды арттырганда. Кысымды арттыруубуз керек. Төмөндөтү жок. Неге? Көлөм баары газ булардын. Агрегат көлөм газ. Газ. Аж жагына карай алсак. Көлөм бар, мына бир көлөм бар, мына жерде эки көлөм бар. Мына жерде жалпы реакцияга дейин 3 көлөм экен. 3 көлөм бар. Реакциядан кийин 2 көлөм экен. Буган миндеттүү түрдө кысымды оң жакка, оң жак деген булай карай, э? Келесе көл. Температураны жогорулатууга болмайт. Жогорулататын болсоң, мына жака минуску жака ыгысат. Мына жак плюску болсо, мына жак минуску. Ол кезде сол жака карай ыгысат. Ага. Кысымды жогорулатып, бизге кысымды жогорулататын болсок, көлөм азаят. Кысымды жогорулаткан кезде көлөм азаятын жакка карай ыгысат. Көлөм азы бизде оң жак. Кысымды төмөндөткөн кезде көлөм үлкөйөтүн жака, э? Көлөм үлкөн деп жаза салайык. Жогорулатуу керек экен бизге. Ага температура газдарга сокпайды го, да? Жок, асир этет, газдарга согот конечно. Мына жерде оң жака ыгысты. Температураны төмөндөтүү керек. Температураны төмөндөтүү керек. Температураны жогорулататын болсоң, ал сол жака карай ыгысат наоборот. Сол жака карайсы. А температура наоборот жүрөт, да? Жок, мына плюс Q болсо, температураны жогорулататын болсоң, ал минус, мына жак плюс болсо, значит, мынаны кайтадан ыдыратуу керек болатын болсо, минус Q болот. А, мын жакка карай бар. Минус жакка карай бар, да? Минус Q жакка карай. Ыгып не ыдыраау жагына карай ыгысат. Түшүндүм. Келесе. Үлгүрөмүз, үлгүрөбүз, э? Мына глицеринмен дейт. Глицеринмен өңдөгөндө материалдар ийилгичтик, жумшактык касиетке ээ болот. Булатындан парфюмерияда, мата былгары өнөркөсүбүндө пайдаланылат дейт. 250 мл глицерин тыгыздыгы бар экен, 2 мыс 2 гидроксиди менен аракеттенип түзүлгөн мыс 2 глицератынын массасы дейт. Глицериндин биринчи CH2 анын массасын табып бериңиздер сиздер, э? 250. Ага, 250. 92 болот. 315 болот, 315. 315 деп жазып коём. Ол кайда десеңиздер, масса тең ро көбөйтүлгөн көлөм болду, э? 250 мл көбөйттүк 1:26. Сол кезде чыкты 315 грамм чыкты. Ол ненеки? Мына жерге міндетті түрде 2 қойылат. Мына бізде 92 мед. Көбейті 2. Плюс бізде купрум. Ағай. 284 болады. Аха. Енді бізде несі? Есеп сұрағанда құрылымдық формула жазасыз, чтоб сізге ыңғайлы болсын. Аха. Онда астындағысын жаза салайық та. Мына жерде OH CH2. 242. CH2. Курумдук формуласы да болмо шарбы?
Şarbı o şerde bot, aha. Sos ne bolt endi biz jerde? Mana jerde ottek bot, ne? Mana jerde ottek. 2 ottek. H. Mana jerde ottek, mana jerde H bolat. Bizde mana jerde ottek bot. Qaysi men qaysi baylansat endi? Mana Mınalar bulanday sızık ben baylansat. Mına ottekter. Ben baylansat mı jerde, jeleme? Ya, ya. Na kupurum. Plus su şıgat. Osında? İki molekula. Mınanın masasını tat deyme bizge. Mına bizde jana glicerat, iki glicerat deydi. Mına bizde x gram. Mına kaçet jalpı masası? 200. 46 ma sonday bolat. 46 aw deyim ya. 184 e. X teng 315 ke köbeytemiz 246-ni bölemiz 184 ke. 421 bitim. 1 de 14. 14. De javob bolat. Mana formula jattab olinglar, yaxshimi? Qaysi o qalay chiqildi? Mana jerda kuprum ekvivalentli bo'lgandiqdan Мына жердеги мына 2 буган 1 куб купрумга 2 глицерин керек деген сөз го жерге. Я, я, я. Ортасына турат да, я. Формуласын жаздым. Кыскарып, не жыйнакталган ба? Ахан алт. Жок, муну жаттабаңыз осылай. Глицеринди жаттасаңыз, мына чыгат өз жерим. Айтам, осылай чыгарган оңой го, булай. Оны басын миң шатасып кетет шыны керек кой алдын. Anavda. Muna sağan ıngaylı sebebi onun valentlikleri bile otur. Muna da bir su tek ketet. Ağay kay formu adet tabal dediniz. Muna çaltına glitserinin İngiz işi okşar var. Ağay yani aslında ayak masası soğuk fawir. Obut da onay olsun. Muna an jatta bol. Bir neşe osu seyakta eser jatta gerekeni sizlerge. Organika yengizde jatta bolaslar onu. Oyunda olmanızda masaların özüne özüne jatta okulat. Мен эсеп чыгарасыздар ба? Бейт-бейт-бейт. Жазбай. Ал онда осы мен битти. Уақытыбыз бітіп жатыр екен. Қайта конференция болмай ма не? Ау. Екіншісі болмай ма не? Болады, қазір кіреміз қайтадан. Точно. Шын айтып тұрмын. Точно деген. Қазақша айттым. Шығып қайтадан кіру керек па? Аха. Kaç verim sılkasın, jaqsı mı? Ya, okey.